Бересіңдер ма соны? Аламыз енді ше. Өздері пәлен доллардан алғансыңдар да, миллион банкке бар да, сразу аударып алыңдар менің счетыма. Мына сөйлете берейін, берді ақша. Толтырып қойыңдаршы, 2 деген не деген бәле ол? 5 мың ба, сондай қылып қойыңдар. Көріп тұрмын, байып қалсаң. Құршы. Ой, не білемін ау. Ана немене шығып тазалап шықпай ма? Ана шеткен шықты. Светофордың қызыл отына от таза болып жатқан сияқты осылардың. Осына адам қарайды ау. Археологтар шулап отыр таза. Бір археолог қасымда отыр екен ғой. Үйде тазалап шықпайсың ба, немене біле? Кетші. Кішкене болады. Жай жүр, Ерол. Қойшы, жай, жай дей бересің. Ей, өздерің төрт төрт мен баба қасқыр ананы демісің. Бензинді опырады да, бензин қымбат қазір. Бензин қымбат. Тапқан ақшаң бер, сонымен кетейін деп тұр ғой. Осы анаға сергекке түсесің, қатты жүрсең. Бүкіл нәрсең данныйың барып отырады бажекең. Жаңа қандай ашуланған білесіңдер ме сендер бажекеңнің? Мылтық атсам деп бәле отырады, ана селеп селе деп. Оны номерлер чисто айдаса басып. Ером, мен жан, мен сенің жанында отырған кезде алдында отырмын ғой мен. Номер былай тұрсын, рөліңді ақтап тастаған сен рөліңді. Бастан бәрі, бастан. Е? Рульді алып тастап айдасам, бұра алмай қаламын ғой машина. Ей, мынандай шығып тұрған труба бар ғой, рульді ағып кеткен. Қатты қысып бұрасаң, бұралады ғой бұл. Ол тормоз басқан кезде көкірегіме тиіп, көкірегіме қадалып қалады ғой. Бажеке, Айжамалды тазаласаң да жерде. Басына машалка орайсың ғой, оның жынды. Сөйтіп көкірегіне кірмейді ғой. Ерболат, жай жүр болды. Отырмайықшы мен де. Отырасың, сөйтіп жай жүрмесе. Жай, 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 ей. Ей, жай жүрші. Немене баса бересің бе? Қойшы. Ей, ей. Ой, ой, ей. Жай жүрсін. Сәлем, сәлем. Сәлем, тоқтай. Ей, отырсай. Ей, қайда барасың, отырсай да. Айжамал, мен өмір сүргім келеді. Мінбеймін мен мыналарға. Кетсең, тұр. Баршы. Кет. Ером. Бір жерге қадаласыңдар ма? Звондамаңдар маған, жезде анау мынау деп. Ақша бер деп. Такси ұсташы. Таксист қайда барасың, Қанат? Ей, кетейік та не? Машинада кәріссің ғой, жаяу жүрмін адам сияқты. Жүрмеймін мен. Қайқа барасың? Шөлде өлесің. Қайда баратын айтайын ба саған? Қайқа барасың? Ей, Бәйдібек биге барады ма? Бәйдібек Шымкент қалай көрінетінін білесің ба? Алақандағыдай көрінеді. Сонда ол Алматы ғой, алақанда көрінеді. Біз Шымкент, алақанда көрінеді. Жайылып кетейін өзі Шымкент. Ол қайтпасын, құрсағың сыймайды деп, сен алақан берге келіп қалады ғой. Сен қаяқтан білесің оны? Ой, көргенмін оны. Кіммен бардың ал? Ей, ұсташы такси. Болмаса ауылға кетейікші. Жынысым ауылға айтып қалған. Ақылдан ақша толы ғой, қалада жүректі. Қалада қайқа барасың, Айжамал? Қайқа барасың? Кафеге барасың, кафеге. Ұстасай такси енді. Өзің ұстасай. Я, бүйте салсай қолыңды болды. Сен бүйте салсай өзің. Келдім, ресторан, ресторан деп. Кафе дұрыс еді, мына түсінбейсің оның ішіндегі бәрі. Мартини деген қандай тамақ ол? Мартини деген тамақ емес ол. Білмейсің бірдеңе. Кальян беріп жүрмеші, кальян беріп жүрмеші, әйтеуір. Бықсып жатса или өтпайық қазір. Тамақ, тамақ же. Бағана кіріп келіп жатқан айтып қойған ғой кальянды. Бермейші кәдімгі. Фуй, бықсытпашы, құртшы ана айқай. Қанат, қайда шегіп үйренсейсің? Мен шегіп үйренбеймін, сен шекпей үйрен қайта, Айжамал. Сен қайда мен ырқыма көніп шегіп үйрен қайда сен. Ой, ол тез шекші болды, тұрайыншы, жемеймін болды. Қазақстанда бар ғой, бензин мен продукттың бағасы енді түспейді. Көтерілмесе түспейді ол. Е, бензин ғой. Е, кәдімгі газдың өзі 100 теңге болды ғой. Газың бензиннің бағасына барады деп жатыр ғой. Заправканың бәрінде пробка ғой қазір. Қазір бүйтеді, талон дейді. Иә, талон деп бүйтеді маған. Баяғы түсінбейтін де, не ол мынандай деп ше. Ешкімнен де ешқандай тоқал емеспін. Бір папикті ұстап алған деп ойлап жатқан шығарсыңдар. Жоқ, никак. Өз еңбегіммен, өз адал еңбегіммен тапқан көлігім. Ондай ойларыңды жиыстырып қойыңдар, түсіндіңдер ма? Не дейді ол? Неге дертіп қойып соған? Айташы артына. Жаңағы қыз кетіп қалды. Ей, жаңағы қыз ғой, жаңа толпа не толпа? Жүрші қарай, оңға қойшы, оңға. Ауылдың біреуі көрмесін ертең. Көтін ашып өледі ертең. Ауылдың адамдар бұл жерде отырмай қана. Өзі әйелі кальян шегіп тайраңдап жүр қазір. Әзір боласың. Біздің ауылда адамдар жүрмейтін жері жоқ, жүре салады. Отыршы. Болмаса отыра бер өзің. Обал, обал ғой, Аның обалдығы дейсің, ше, кальян обалдығы. Тасташы болды. Тасташы ана. Қазақ сұлтандары келе жатыр, жолдашыңдар деп қоясың. Форсаждағы Доминиктің туған жеріне келсем, че там, кім жарысады? Кімсің сен? Мен ба? Нарутоның бөлесімін ғой. Ай, Джумон ше, соның баласы ғой, Джумонның баласы. Зенаның қайнысымын. Че там, жарысуға желание бар ма конкретно?